Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін біз YouTube'қа видео жүктеуді және де қандай предложениелермен видео жасауды көрсететін боламыз. YouTube'қа видео жасағанда мен InShot приложениесін қолданамын. Ол өте ыңғайлы, мен сіздерге көрсететін боламын. Монтаждарды да осындай фотосуреттерді де қалай жасау керек екенін көрсететін боламын. Яғни фотомонтажы осылай InShot'тың өзінен де фотомонтаж жасауға болады. Менімен бірге болыңыздар. Мен сіздерге көрсететін боламын. InShot'қа кірген соң фотоны басамыз. Мен осы фотоны таңдадым. Бұл фотоны таңдағанда Verizite деген шығады. Бұл яғни задний фонды жоқ қылады. Осылай фотоларды шығарып береді бізге. Осындай неше түрлі контурлер бар, оны қолдануға болады. Өздеріңіздің талғамдарыңызға қарай қолдануға болады. Келесіде біз видеоны дайындайтын боламыз. Видеода бізде неше түрлі фильтрларды қолдануға болады. Яғни фильтрда өзіміз жасауға болады. Неше түрлі фильтрлар бар. Осылай фильтрларға кіргенде розовый фон етіп видеоны жасауға болады. Цвет деге бар, өздеріңіздің талғамдарыңызға қарай жасыл, неше түрлі түсті цветтер болады. Өздеріңіздің талғамдарыңызға қарай қолдануға да бұны болады. Және де бізде осындай анимациялар бар. Ол анимацияларда неше түрлі анимациялар бар, және видеоның бетіне текстте жазуға болады. Видеомыз аяқталды. Сіздер маған лайк басып, пікір қалдырып, қолдау көрсетіңіздер. Комментарийда сұрауларыңыз бойынша влог түсіретін боламын, сіздермен болатын боламын. Алда менде көптеген влогтар болады. Мені жоғалтып алмас үшін маған подписация етіп, қоңырауды басып қойыңыздар. Пока-пока.